Баршаңызға сәлем, сіздермен Нұргүл. Бүгін сіздермен өте дәмді, ауызда еритін және тез дайындалатын чак-чактың рецептімен бөліскім келеді. Ол үшін видеоны соңына дейін қарауды ұмытпаңыздар. Бізге қажетті заттар 3 жұмыртқа, шым-шым тұз және жарты шай қасық ас содасы. Барлық қажетті заттарымызды жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз. Сонан соң үстіне қажетінше ұн салып, қамыр илейтін боламыз. Ұнды міндетті түрде електен өткізіп алыңыздар және қамырымыз тым қатты немесе тым жұмсақ болмауы қажет. Дайын болған қамырымызды 10 минутқа демалдыруға қойып қоямыз. Демалып дайын болған қамырды жайып аламыз. Қамырды жайып алған соң, тұшпараның қамыры сияқты текше тәріздес етіп кесеміз, бірақ тым үлкен болмауы қажет. Себебі қамыр майға түскен соң үлкейіп көтеріледі. Сондықтан да текшелеріңіз тым үлкен болмауы қажет. Барлық қамырларды кесіп болған соң, қызып тұрған майға аз-аздан салып, екі беті қызарғанша пісіріп алатын боламыз. Дайын болған чак-чактарымыздың үстіне қойылтылған сүт құйып, жақсылап араластыратын боламыз. Дәмі өте дәмді және тез дайындалады. Сондықтан да міндетті түрде жасап көріңіздер. Дастарханға ұсынғанда үстіне шоколадты үкіштен өткізіп, немесе кондитерлік посыпка сеуіп ұсынсаңыздар болады. Көрінісі ерекше болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Алдағы уақытта каналымда түрлі рецепттермен бөлісетін болам. Сондықтан жазылуды ұмытпаңыздар.